Жанка, бетімді қараш, қалай болып тұр? Ай, Нурочка, сен бұрыннан сұлу едің ғой. Қазір деген баше огонь болып тұрсың. Рахмет. Нема со бетіңе қымбат кремдер жақпай қойсаң болмай ма? Сен бетің мен костюм шаларынан қымбат қой білесің бе? Білем. Руслан, мен всегда әдемі болып жүруім керек, сол үшін мен бетімнен ақшаны аямаймын. Бетімен кеткен ақша деген сол екен ғой. Қай қарасыңдар жиналып бәрі? Свиданиеға. Қайтарда соғып келесіңдерші маған, кешке футбол көрем. Сол үшін отырып қарайын. Просто мен білмеймін қашан қайтатынымызды. Кеш шығамыз, Руслан. Кеш дегенде 11-ден қалмаңдар, 11-де футбол басталады менде. Просто біз свиданиеден кейін еще кататься етейін дегенбіз машинада әбден қыдырып. Ой, иә, бара беріңдерші, өзім бала қоярмын қасына түсіп. Айнұр? Ау? Осы Руслан бірдеңе бүлдіріп қойып беді? Жоқ. Ен неге сен қызғанбай жібере салды түнде? Ай, нақып қызғанат біледі ғой мен ешкіммен сөйлеспейтінімді, ешқайда қыдырмайтынымды. От, жігіттер қызғанбаса, сүймейді деген сөз. Мысалы, сен Руслан сүйесің ғой? Иә да. Ол түнде бір жаққа кетсе қызғанасың ба? Жанар өліп кетем ғой қызған. Вот, сен қызғанасың, потому что сен оны сүйесің. А Руслан сен қашан қызғанды? А, Жанара. Сізге салат сіздер и маракуйшырын, е? Ал сіз сұлы қыз, қандай тапсырыс бересіз? Бауырым, тек қана Жанардан тапсырыс ала бермей, біздің қатыннан да бірден алсыш. Жалғызсырап отыр қызға. Итак, та менен алып атыр Руслан. Маған салат Цезарь. Сосын кола. Хорошо. Айнура, менің ойымша Русланның саған деген махаббаты өшіп жатқан сияқты. Ма, қалай сонда? Енді сені қызғанатын қаншама моменттер болды ғой. Неге қызғанбайды? Енді не істеу керек, айтшы. Таптым. Сен менің атыңды өзгертіп қоясың. Нұржанар деп қойын ба? Жоға. Сен менің атымды Жәнібек деп қоясың. Сосын мен саған Жәнібек болып түнде жазам. Сосын? Сосын. Оны Руслан оқып қояды да. Сені қызғанады да. Сосын махаббат қайтадан оянып кетеді ғой. Сосын Руслан маған түнімен ұйқы бермесін. Неге? Енді сұрайды ғой менен, кім ол жазып жатқан, ей, тұр е деп. Мына кішкене мына жерді көтеріп жаз. Түф, шіркін, мынаның сұлулығын ай. Шытта екен. Арт жағы әдемі екен. Осындайлар кім дейді екен? Мен қолса жатпайсың ғой шіркін. Бірақ бамперлары нашар ғой бұлардың. Бензинде де көп жетіп шығар. Руслан, сен мен ештеме жасырмайсың ғой, ә? Точно ма? Точно ма? Точно емес пе? Точно ма? Точно ма? Кетші барар. Точно? Онда, ана сен телефонындағы шы? Қай телефонындағы шы? Мынау. Электрик Жанбо деген кім? Жанна деген қыз ғой. Теріске. Шыменде ма? Ой, кетші электрик Жанбо деп тұрған жоқ па? Енді электрик емес па? Жанбо деген Жанбол аты. Соң білмей тұрсың ба, Жанбол Жанболат дейді ол. Негізі, документте Жанболат болады. Балдар Жанбол Жанбол дейді ол. Саған Айка деген сияқты ғой, Айнур Айка дейді. Темірланға Тайка дейді ол. Ах!
Руслан, сол электрик, негізі шыменде электрик болсашы, шақырайықты екен, жөнет олайықты, жөнетіндерді. Оның нөмерін өшіптен не? Неге? Қақта білейін электрик керек болып болатын, айтпайсын ба электрик керек болып болатын деп? Онда өз сенде телефондашы, қайрат сантехник деген бар ғой, сонда бай шақырдың, не ванналар кігір суақпай тұр, жөнет олайықты. Сен не басты кетіріп отсың? Адам басты кетіріп, не алдайсың маған? Ой, не алдайсың? Қалай не? Сен танысың болды, шақырып? Не, өзде өтсің ба? Өзде қан жоқпын мен. Өзің бір анды не табу алып бір, өзінші мен неткен келіп, ұрсып қалғын келіп, үйден кетіп қалғын бір жаққа бара, бір шақырып қойды ма, жанар бір жаққа бара еттеді ма, өтіріп тек предлог іздеп жүрсің, сен мен ұрсып, өтірі жылап шығып кетіп бір жаққа етіп қалатын деп. Қумаш, Руслан? Не қумаш, сөйтіп отырсың ғой. Таныстарым оны шақырайық деген ба? Қума, жоқ ондай танысым. Жазылып тұрғаннан кейін қайдан білейін? Жазылып тұрғанды жазылып тұрасың, сіз жоқ оның номері ал. Звондай ма, табу ал өзің. Өттірет. Ажарлы сұлу күлкің жаным, бір көріп ұнап қалдың. Алматының түндері ай, ұйқымды менің сен орладың ау, дейді ау. Жан, қалай тыңдайсыңдар өз қазақ өлеңдерді? Ұнағасын тыңдаймын, қазақ баласын, не? Құш, вообще тыңдаймын қазақ өлеңдерді. Бірыңғай орысша тыңдаймын. Пласкает воспоминания, любит... Ей, мынау да сол өлең ғой енді. Зато орысша ғой, понятно. Вообще сен непонятныйсың бар ғой. И сердце греется тайнами. Бір көріп ұнап қалдың. Алматинских ночей. Ты будь моим откровением. Алматының түндері ай. Ойбай, түнде келемде отыр едің, Абит болмай қайықтан кетсің. Жай паркта болды, қаңым айтып. Суырып салма өтірікші екенсің ғой сен, ей. Айтайшы, боулингтен келдім деп, не мен сен өтіп дейін бе? Ма, саусақтарым ісіп кеткен білініп тұр ма не? Жоқ, аяқ кейін боулингті кеткенін білініп тұр. 24 мың туфлиін, какой ты боулингтің аяқ кейін ауыстырып білініп, кей салам. Мә, сен ағып жұрттың бәрі маған қарап күлеттесем. Жәйт ауыстырып келейін бар. Алло, Жанар. Мен дұрыстап тыңда. Қазір телефонды алып, Руслан отырған жерге апарып қоясың. Әрі қарай өзім қатырам. Дайынсың ба? Дайынмын. Қыз дайын болса, біз дайын. Давай. Русланды қызғандыру операциясы басталды. Сәттілік, Айнұр. Рахмет. Кім маған түн бір уанды жазатқан? Апер жібер, Руслан. 112 шығар, басқа кім жазады саған? Не, 112 анекдот жіберетін болған ба, не? Жанара, ана СМС ешқандай нәтиже берген жоқ. Анау деген түк болмағандай отыра берді. Сен қайда болдың ол кезде? Жанында. Сен қызықсың? Сен көзіңше телефонды ақтармайтын шығар енді? Жанар, ол мен көзімше не тоқты телефон, сумкамды да ақтара береді. Короче, соткаңды жанына қалдырып, өзің кетіп қалсай. Қайда? Байға. Басқа бөлмеге де. Русланның алыс кетіп қалсаң болды, түсіндің ба? Түсіндің ба деймін? Иә дедім ғой. Давай. Мен ваннаға кеттім. Дубайға кетіп бара жатқанда айттың ғой, мен ваннаға кеттім деп. Жақсы, жолың болсын. Суреттер жіберіп тұр арасында. Келатқан кезде хабарлас, таксимен күтіп аламын ғой.
Айнура саған 112 деген жігіт ғашық сияқты ғой, жазып отырма бірдеңе ғой тағы да.